Саламатсыз ба. Қазақстан және шет елдер тарихының тарихнамасы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Шет елдер жаңа тарих тарихнамасы. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Назарға ұсынып отырған дәріс тақырыбы бойынша 17-ші ғасырдағы Ұлыбритания буржуазиялық революциясының тарихнамаға әсері туралы мәселелерге жан-жақты сараптама жасау мақсаты қойылған. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларға фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. 18-ші ғасырдың ағартушылар әсері және ұлы француз буржуазиялық революция қайраткерлерін тарихнамаға әсері және тағы басқа мәселелері бойынша көптеген тарихи зерттеулер мен құжаттарды, ғылыми әдебиеттерді зерттеу. 19-ші ғасырдағы либералды, радикалды демократиялық және консервативтік буржуазиялық тарихның тарихнамасы туралы тарихи деректер арқылы студенттердің көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Халықаралық қатынастар тарихын қарарсыздық оның бірнеше кезеңдерін бөліп көрсетуге болады. Оның ішінде біздің қазіргі түсінігіміз халықаралық қатынастардың қалыптасу жаңа дәуірде жүзеге асты. Қазіргі заманғы халықаралық қатынастардың негізін салған 1648 жылғы Вестфаль бітімі болып есептеледі. Бұл құжаттың негізінде 1618-1648 жылдардағы Европадағы 30 жылдық соғыстың қорытындысы шығарылған болатын. 1648 жылы Вестфаль бітімі бүкіл әлемдегі сыртқы саяси жағдайды өзгертіп, саяси күштердің жаңаша орналасу тәртібіне әкелді. Вестфальда халықаралық қатынастардың құқықтық негізі қаланды. Егеменді мемлекеттер халықаралық қатынастардың субъектісі етіп жарияланды. Сол кезден бір халықаралық қатынастар әлемдегі болып жатқан оқиғаларға байланысты дамып отырды. Құрметті студенттер, осы слайдта француз тарихнамасы 19-ші ғасырдың екінші жартысының өкілдері ғалымдары көрсетілген. Назар аударыңыз. Жаңа дәуірде халықаралық қатынастар жаңа кезеңге аяқ басты. Жаңа дәуірде егеменді мемлекеттер пайда болып гүлденді. Олар Европаның жаңа басқа дүние бөлігінің бет бейнесін анықтады. Мемлекет аралық қатынастарға түрлі қоғамдық факторлар, идеологиялық, экономикалық, ішкі саяси және тағы басқа әсер етті. Өркениет дамы прогресс болған сайын халықаралық қатынастар да жаңа сапаға ие болды. Жаңа замандағы халықаралық қатынастар либерализм идеяларын таралауында, капитализм дамуында және индустрияландырудың табысқа жетуінде маңызды рөл атқарды. Осы кездегі ғалымдар Фридрих Август Вольф, Бартель Георг Нибур. Назар аударыңыз. 19-ші ғасырдың бірінші жартысында өмір сүрген халықаралық қатынастардың веналық жүйесінің оқиғалары туралы академик Тарленің 1939 жылы шыққан Талеран деген еңбегінде буржуазиялық дипломатияның ұстасы мэтрі принциптегі бойынша оған ешкім жетпес Талеранның өмірін, қызметін, бейнесін аша отырып, сонымен бірге оның дипломат ретіндегі көрнекті қабілеттері де көрсетілді. Қырым соғысын терең зерттеген Тарленің 1941-43 жылдары жарық көрген Қырым соғысы деген екі томдық еңбегінде орасан зор архив және баспасөз материалдарын қолдана отырып, академик 19-ші ғасырдың ортасында Европа мен Кіші Азия қалыптасқан халықаралық қайшылықтарын түйін көрсетті. Құрметті студенттер, осы слайдтан академик Тарленің еңбегі Талеран деп аталған. Назар аударыңыз. Батыс державының және Ресейден таяу шығыстағы агрессиялық жоспарын дәлелдей отырып, тарихшы Тарле олардың бұл аудандағы экономикалық позициясын қарастыру барысында Англия мен Австрияның саясаты мен Ресейдің саясаты арасында үлкен алшақтардың бар екенін көрсетті.
Сонымен бірге Евгений Викторович Тарленің еңбегінде қарсылашы топтардың арасындағы дипломатиялық күресті, онда Англия мен Франция женіп шығуымен да көрсетеді. Автор соғыс қимылдарын суреттеге үлкен бе мән берген. Евгений Викторович Тарле бұл соғыстың Ресейден ішкі үлкен өзгерістерін жүргізуіне ықпал еткен алғышарт болғандығын тоқталған. Құрметті студенттер, осы слайдта Евгений Викторович Тарле туралы қысқаша сипаттама берілген. Назар аударыңыз. 19-шы ғасырдың 20-40-шы жылдарда критикалық бағыт тарихнамада белгіленген Николай Алексеевич Полевойдың еңбектерінде көрсетілген. Оның еңбектері «История русского народа», «История Петра Великого», «Русская история для первоначального чтения», «Обозрение русской истории до единодержавия Петра Великого» деген еңбектер. Алайда Ресей мен Европалық мемлекеттердің ішкі жағдайларын терең талдаудың жетпеушілігі, ресми Ресей мен халықтық Ресейдің арасындағы анық бөлінушілік, майдан мен тылдың арасындағы байланысының көрсетілмеуі бұл көрнекті тарихи еңбек кемшіліктері болып табылады. Бірінші дүниежүзілік соғыс және оның қарсаңында кезеңнің құжаттарын қамтитын тақырыптық жинақтарды басып шығаруға меңгерушісі Покровский болған орталық архив кірісті. 1931 жылдан бастап шыға бастаған дипломатиялық құжаттардың көп томдық басылымның жарық көруі сыртқы саясатының тарихын зерттеуді одан әрі ынтандырды. Халықаралық қатынастар тарихы бойынша публикацияларды ұйымдастыруда Покровскийдің еңбегі ерекше. Империализм дәуіріндегі халықаралық қатынастар. Патша және уақытша үкіметтерінің архивінен алынған құжаттар. Деген құжаттар жинағында келтірілген. Покровскийдің пікірі Ресейдегі революцияға дейінгі билеуші топтардың саясатын әрішілеуге арнап, негізгі күшті орыс империализміне қарсы бағыттап, Германияның агрессиялық ұмтылыстарын жете бағаламады. Бұл Покровскийдің еңбектерінде біржақтылықты көрсетті. Құрметті студенттер, осы слайдта Покровский, Греков, Черепнин ғалымдарының портреттері көрсетілген. Назар аударыңыз. Жаңа дәуірдегі халықаралық қатынастар саласындағы кеңестік тарихнаманың табыстарын қорытындылары сыртқы саясат кітапханасы деген сериямен 1941-45 жылдары шыққан дипломатия тарихының бірінші және екінші томдарында қорытындыланды. Жинақ 16-шы ғасырдың 1919 жылы Версаль келісіміне дейінгі кезеңдегі жалпы тарихи процестегі дипломатияның орнын басты тұлғаларды анықтауға арналған. Бұл жинақтан қарастырылып отырған тақырыпқа байланысты да деректерді материалды табуға болады. Жаңа дәуір қарсаңы мен 30 жылдық соғыс кезіндегі халықаралық қатынастарды кеңестік тарихнамада Ивониннің жаңа дәуірдегі европалық дипломатияның басталары, Вайнштейннің Ресей және 30 жылдық соғыс, Поршневтің 30 жылдық соғыс және оған Швеция мен Москва мемлекетінің кірісуі, және оның Франция, Ағылшын революциясы және 17-ші ғасырдың ортасындағы европалық саясат еңбектері арналған. Құрметті студенттер, осы слайдта «История исторической науки», «Историография новой новейшей истории» кітапқа назар аударыңыз. Академик Евгений Тарленің 1965 жылы жарық көрген батыс европалық мемлекеттерінің отарлық саясатын очерктері, 15-ші ғасырдың аяғы мен 19-ші ғасырдың басы деген еңбегі отарлық империялардың құрылуынан бастап 4 ғасырға жуық уақыт ішіндегі ірі европалық отарлық державаның қалыптасуы мен дамуын сипаттайды. 17-18 ғасырлардағы Ресейдің халықаралық қатынастардағы рөлі және оның сыртқы саясатын мәселелері, Ресейдің сыртқы саясатындағы шығыс мәселесі, 18-ші ғасырдың соңы 20-ші ғасырдың басы, Дегоевтің Ресейдің сыртқы саясаты және халықаралық жүйелер, Ресейдің сыртқы саясаты тарихы 18-ші ғасыр, Молчановтың бірінші Петр дипломатиясы, Игнатьев пен Нижинскийдің Ресей және Қара теңізінің бұқыстары, Яковлевтің 7 жылдық соғыс қарсаңында Европа атты еңбектерінде қаралған. Құрметті студенттер, осы слайдта академик Евгений Тарленің кітабы «История Италии в средние века». Назар аударыңыз.
Құрметті студенттер, осы слайдта академик Евгений Тарленің кітаптары, еңбектері көрсетілген. Бұл деген Наполеон еңбегі, Город русской славы Севастополь еңбегі, Нашествие Наполеона на Россию еңбектері. Назар аударыңыз. Бұл еңбектердің Ресейдің сыртқы саясатын қарастыра отырып, сол дәуірдегі халықаралық қатынастардың даму ерекшеліктері және басты Европалық державаның сыртқы саясатын негізгі бағыттары туралы мәліметтерді алуға болады. Европадағы Наполеондық соғыстардың кейінгі жағдай, қасиетті одақтың реакциялық мәні және Вена конгресінде ұлы державаның арасындағы герман мәселесіне байланысты туған қайшылықтар, ғалым Зактың құжаттар көптен келтірілген Англия және Герман мәселесі, монархтан халықтарға қарсы деген кітаптарында қарастырылды. Наполеонды жеңген елдер арасындағы күрделі қайшылықтарды, Ресей мен Ұлыбритания мен Францияның арасындағы қатынастарды талдауға Сироткиннің екі дипломатия дуэлі, Виноградовтың Ұлыбритания және Балқан Вена конгресінің Қырым соғысына дейін еңбектерінде көрсетілген. Назар аударыңыз. 19-шы ғасырдың 20-30-шы жылдардағы орыс-француз қатынастарын зерттеудегі Орликтің Ресей және 1830-шы жылғы Франция революциясы, алдыңғы қатарлы Ресей және 19-шы ғасырдың бірінші жартысындағы Франция деген еңбектері арналған. Алайда осы кезеңдегі орыс-прус, орыс-австрия, австрия-прус қатынастары туралы және жалпы 19-шы ғасырдың бірінші жартысындағы қатынастар туралы терең зерттеулер жоқ. Бірінші дүниежүзілік соғыс қарсаңында ірі державалардың арасындағы қатынастар туралы Жоковтың Германия мен Австро-Венгрия дипломатиясы және бірінші Балқан соғысы, Астафьевтің орыс-герман дипломатиялық қатынастары, Серованың үштік одақтың антантаға қарай итальяндық сыртқы саясат және 19-шы ғасырдың соңы 20-шы ғасырдың басындағы дипломатия еңбектері көрсетілген. Назар аударыңыз. Аветянның бірінші дүниежүзілік соғыс қарсаңында орыс-герман дипломатиялық қатынастары, Алексеевтің шын жүректен келісім жанталасы царизм, буржуазия және олардың антантаға одақтастары еңбектер атауға болады. Балқан мәселесі Балқандағы Европалық мемлекеттің қайшылықтарының мүдделерін тауысуға мен бәсекелестік мәселелеріне көптеген авторлық көңіл аударды. Бұл бағыттағы еңбектердің ішінде Галкиннің 1905-1912 жылдардағы Европалық Түркия халықтарының азаттық қозғалысына қатысты Европалық державаның дипломатиясы атты монографиясы өзінің бай мазмұнынан ерекшеленеді. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударыңыз. Ольга Васильевна Орлик жазылған сөздерге Чернышевскийдің портреті көрсетілген. Еңбекте Ресейдің сыртқы саясаты архивінен алынған құжаттар негізінде Балқан түбегінде Осман империясы халықтарының тарихы және Ұлыбританияның, Австро-Венгрияның, Ресейдің, Францияның, Германияның осы аймақтағы өз ықпалын кеңейтуге бағытталған белсенді саясаты көрсетілді. Құрметті студенттер, осы слайдта научный этап развития исторических знаний 18-ші ғасырда көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, консерватизм бағыты, либерализм осы жаңа ғасырда пайда болды. Осы консерватизм бағытты негізін салушылар бұл деген ағылшын ғалым Эдмунд Бёрк, француз ғалымдар Мейстер және Бональд есептеледі. Жаңа замандағы консервативтік саяси идеялар. Эдмунд Бёрк және Жозеф Мейстраның консервативті идеяның саяси мазмұндары. Тарихи білімде романтизм ықпалы сезілді. Бұл кезеңде тарих жеке пән ретінде көріне бастады. Егер 18-ші ғасырда тарихи шығармалардың авторлық көбінесе философтар, антикрар, коллекционер, публицистер және әдебиетшілер болса, 19-шы ғасырда алғы жартысында өткенде зерттеу маманданған кәсіби қызмет сипатына ие бола бастады. Олар ғалымдар Огюстен Тьерри, Франсуа Минье, Фридрих
Шлёссер секілді тарихшылардың шығармалары Европа мен әлемде кеңінен танымал болды. Романтик авторлар өз көзқарастарын ағартушылардың теорияларына қарсы қойғанына қарамастан, көп жағдайға жағдайды ағартушылық интеллектуалдық мұрасына сүйенді. Құрметті студенттер, осы слайдта Эдмунд Бёрк еңбектері көрсетілген, ағылшын саясаттанушы, ғалым, консерватизм бағытын негізін салушының бірі. Назар аударыңыз. Романтизм тарихнамасының түрлі ағымдары болды. Идеялық алшақтық ең алдымен тарихшының идеологиялық таңдауына байланысты болды. Осы кезде тарихтың қоғамдық маңызы бір тендеп өсі келе жатқан еді. 19-шы ғасырдың алдыңғы 10 жылдығында консервативтік бағыттағы тарихшылардың ықпалы зор болды. Консервативтік романтикалық идеяның өкілдері бұлар Ұлыбританияда Эдмунд Бёрк, Францияда Мейстер Бональд Шатабриан, Франсуа Рене де Шатабриан осы слайдта көрсетілген портреті назар аударыңыз. Германияда құқықтық тарихи мектебінің өкілдері фон Савинья, Эх Горн болды. Либеральдық бағыт өкілдері Францияда Огюстен Тьерри, Гизо, Минье Тьер болды. Құрметті студенттер, осы дәрістің бекіту сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәрістің ұсынатын әдебиет. Осымен, құрметті студенттер, дәріс аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет.